Бүгін Астанада 3,5 миллиард доллардың инвестициялық келісімі бекіді. Әлемдік инвестиция жөніндегі дөңгелек үстел деп аталатын форум қорытындысы бойынша ұзын саны 13 келісімге қол қойылды. Оның ішінде Алматының үлкен айналма жолы жобасы бар. Құрылысы келер жылы көктемде басталады. Жобаны жүзеге асыратын Оңтүстік Корея мен Түркия компаниясының бірлескен консорциумы 180 миллиард теңге ақша бөліп отыр. Форумға үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаев және әлемнің ең ірі компанияларының өкілдері қатысып, Қазақстанға жаңа бағытта инвестиция тартуды қызу талқылады. Қазақстан инвестиция тарту бойынша біраз тәжірибе жинап үлгерген ел. Осы күнге дейін сырттан 250 миллиард доллар ақша тартып, ел экономикасына жұмсады. Бірақ соңғы 1-2 жылда әлемдік қаржы дағдарысының салқыны бізге де тиді. Экономикалық даму көрсеткіші бәсеңдеп, инвестиция көлемі төмендеп қалған еді. Ал қазір жағдай тұрақталды. Ішкі жалпы өнім 4%-дық өсімге жетті. Бірақ инвесторлар үшін жаңа алаңдар өзге салаларға жет. Бұрынғыдай тек көмірсутекті шикізатқа қызықтыру мүмкін емес. Қолданыстағы ескі база негізінде инвестиция үшін күресер болсақ, алысқа бармаймыз. Сондықтан президент үшінші жаңғыруды жария етті. Оның басты локомотиві технологиялық жаңғыру, ал оны цифрландыру арқылы ғана жүзеге асыруға болады. Біз бүкіл экономиканы өзгерту қажеттігін түсіндік. Ол әлемде бар талаптарға сәйкес қайта түзелуі тиіс. Барлық жағдай өте жылдам өзгеріп жатыр. Егер ұзақ ойлансақ, тағы кеш қаламыз. Өйткені пойыз орнынан қозғалды, бірақ соңғы вагонға мініп үлгеруге мүмкіндік бар. Премьер-министрдің ашық пікірі дөңгелек үстелдің жұмысын қыздыра түсті. Жаһан жұрты алға ұмтылып, бәсеке күшейген тұста жұтылып кетпеудің қамын жасау керек. Бұл тұрғыда қателессең де қайта тұрғаның маңызды, дейді белді сарапшылар. Менің Қазақстанда жұмыс істеп келе жатқаныма біраз болды. Елдің даму динамикасы бар. Ендігіде жеке секторға көп көңіл бөлінсе, өйткені үкімет алдына қойып отырған мақсатына жету үшін ішкі жалпы өнім көрсеткіші 6-7%-ға жету керек және бірнеше жыл тұрақты ұстау керек. Оған қалай жетуге болады? Қателіктерге жеткізсе де жылдам шешім қабылдап, ширақ қимылдау керек. Әлемнің жаңа үрдістеріне ілесу үшін жаппай цифрлық технологияға көшу жайы бүгін жиі айтылды. Ел үкіметі дайындаған цифрлық Қазақстан жобасын шетелдіктер қолдап отыр. Бірақ бұл тұрғыда үнемі батыс үлгі бола алмайды, дейді сарапшылар. Сіздер батысқа қарайсыздар, шығысқа қарамайсыздар. Мәселен, цифрлы технологияны ақшқа қарағанда Қытай жылдам игеруде. Осы саладағы мықты өнімдер де Қытайдан шығады. Мұны пайдалану керек. Сонымен дөңгелек үстелдің қорытындысы бойынша 13 келісімге қол қойылды. Жалпы құны 3,5 миллиард доллардың жобалары. Оның ішінде 800 миллион доллар ауыл шаруашылығы саласына бағытталған. Одан кейін жол құрылысына да бөлінетін қаржы қомақты. Қазақстан алып елдердің арасында тұр. Бұл жерде транспорттық, логистикалық бағытта ұтымды пайдалануға болады. Осы салаға инвестиция тартуға зор мүмкіндік бар. Жалпы еліміздің инвестиция тарту жөніндегі жағдайы қайта түзеліп келеді. Биылғы жағдай соңғы 2 жылмен салыстырғанда әлдеқайда жоғары. Осы жылдың 6 айдың қорытындысы бойынша ол сома өсіп жатыр. Жалпы 6 айдың ішінде 10 миллиардтан астам инвестиция келді Қазақстанға, шетелдік тікелей инвестиция. Ол динамиканы, ол трендті жалғастыру үшін осындай форумдар керек. Бастысы, шетелдік инвесторлар Қазақстанға қаржы салуға ынталы, тіпті осы елдің бір пайдасына жарауға дайын. Сенде бір кірпіш дүние еге кетеген тапта бар қалан. Ғабит Ұзақбай, Мақсат Тастембеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы.